баршаңызға сәлем таңертеңгі жұмысым таңғы ас дайындауменен басталады үйдегі бар лаваштың арасына сырды турап салып жіберіп бөрек жасаймын және бөлке нанменен гренки жасап аламын бөрегімізді жұмыртқаға малып оның екі жағын майға қызартып аламыз бөректі мен бірінші рет жасап көріп жатырмын енді жиі жасайын дедім дәмі өте жақсы болады екен үйде балалар шифонерді шашудан бірінші орын алады мен жинаудан жалықпаймын олар шашудан жалықпайды шифонерді жақсылап жинап алып үйімді пылесоста кешке балдым. палау жасайын десем үйде сәбіз қалмапты дүкеннен барып сәбізімді алып келіп кешкі асқа өте дәмді өзбекский палау жасайын деп жатырмын палауымның барлығын жақсылап қуырып алып ішіне зирамды куркумамды және де тұзымды саламын горохты басқа ыдыста сәл қайнатып алып кейін палауға суын құйғаннан кейін горохымды сол суға саламын күрішімді жуып күрішімді салып аламын кейін демдеймін өзіме ішіне зираез горох қосылған палау ал сізге қандай жасып кеттіңіз. палау ұнайды комментарийде жазып кетіңіз палаумен жеуге арнайы осындай тұзатылған қиярды ашып жатырмын ішінде помидордың соғына жабылған бұны біз бірақ сатып алдық қиярды тұздауды биыл үйрендім енді бұйырса, осы жылы көптеу өзім жабатын боламын себебі балаларым да жақсы көреді палау мен шайды көбінесе осындай лимон мен шай дайындаған жақсы көремін шайымізді дайындап алып палауымыз дайын болды негізі палауды бірінші етпен бастау керек екен сонда сіздің алған келініңіз пысық болады дейді осындай ырымға сенесіз бе комментарийге жаза кетіңіз